Арнада жаңалықтар армысыздар. Сейсен бүгінгі ақпараттар мен эфир тізгінінде мен Малика Марат қызы сурда аударма жасайтын әріптесім Мира Төлен қызы алдымен аңдатпа. Бүгін Түркістан облысы әкімінің жаңа орынбасары тағайындалды. Түркістан өңірінде 300 шақырым облыстық маңызы бар жол жөндеуден өтеді. Түркістанда алғаш рет Агрофест 2018 фестивалі өтті. Осы және өзге де ақпараттар алдағы жаңалықтарда. Қазақстан Республикасы үкіметінің селекторлық режимдегі отырысы өтті. Премьер-министр Бақытжан Сағынтаевтың төрағалығымен өткен жиында инфрақұрылымды дамытудың 2015-2019 жылдарға арналған жобасы, Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасының іске асырылу барысы және энергия тиімділігі мен энергия үнемдеуді арттыру жөніндегі шаралар туралы мәселелер талқыланды. Жиында сөз алған Қазақстан Республикасы ұлттық экономика министрлігінің бірінші вице-министрі Руслан Дәленов Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасын іске асыруға 792 миллиард тенге қаралған мәлімдеді. Бірінші қарашаға дейін оның 410,8 миллиард тенгесі, немесе 51,9% игерілген. Нәтижесінде көлік инфрақұрылымды, энергетикалық инфрақұрылымды және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық саласын дамыту бағытындағы бір қатар шаруалар атқарылған. Мәселен, жоспар бойынша 3475 шақырымды құрайтын 19 жоба іске асырылып жатса, жыл соңына дейін оның 426 шақырымы пайдалануға беріліп, ал 453 шақырым жол ашылатын болады. Өз кезегінде Түркістан облысының әкімі Жансейіт Түймебаев өңірдегі көлік инфрақұрылымының жағдайымен таныстырып, атқарылып жатқан жұмыстарды баяндады. Қазақстан Республикасы президенті әкімшілігінің келісімімен Түркістан облысының әкімі Жансейіт Түймебаевтың өкімімен Түркістан облысы әкімінің жаңа орынбасары болып Отарбаев Мәлік Нұржанұлы тағайындалды. Мәлік Нұржанұлы 1980 жылы 2 ақпанда Жамбыл облысы Ақжар ауылында туылған. Еңбек жолын 2001 жылы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің халықаралық қатынастар факультетінде стажер зерттеуші болып бастап, аталмыш факультетте аспирант, «Диалог Евразия Қазақстан» журналының жауапты хатшысы, бас редакторы, бас үйлестірушісі, Қазақстан жазушылар одағына қарасты «Қаламгер» журналының бас үйлестірушісі, және Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігінің халықаралық түркі мәдениетін дамыту Түрксой ұйымдағы өкілі болып қызметтер атқарған. 2016 жылғы сәуір айынан Қазақстан Республикасы Түркия Республикасындағы елшілігінің 3-ші хатшысы лауазымдарын атқарып келді. Ауыл шаруашылығы қызметкерлерінің жылдық қорытынды мерекесі аясында Түркістан облысында Агрофест 2018 фестивалі өтті. Ала жаздай дала төсінде тер төгіп еселі өнімге қол жеткізген өңір шаруаларының биылғы жетістігі ауыз толтырып айтуға тұрарлық. Яғни саладағы межеленген жоспарлар артығымен орындалып, ағымдағы жылы өндірілген ауыл шаруашылық өнімдерінің жалпы құны 475 миллиард теңгені құраған. Осындай көрсеткіштер арқылы республика көлемінде 2-ші орыннан көрініп отырған облыстағы Агрофест 2018 фестивалі Түркістан қаласында кең көлемде аталып өтті. Түркістан облысының ауыл еңбеккерлері биыл шаруашылықтың түрлі бағыттары бойынша еселі өнімге қол жеткізген. Сондай-ақ межелі жоспарлардың басым бөлігі артығымен орындалып отырған жайы бар. Мәселен, негіз көлемін ұлғайту, жылжай салу межелері асыра орындалған. Осылайша жемісті жылдың жетістіктерін паш еткен Агрофест 2018 фестивалі Түркістан қаласының Есімхан алаңында өткен жәрмеңкеден бастау алды. Яғни бұл күні әрбір аудан қалалардан әкелінген ауыл шаруашылық өнімдері арзандатылған бағада халыққа ұсынылды. Ал облыс әкімі Жансейіт Түймебаев бастаған фестиваль қонақтары алдымен ауыл шаруашылығы саласының жетістіктерін айшықтайтын көрмемен танысып шықты. Жоғары деңгейде ұйымдастырылған көрмеде халықтың назарына ауыл шаруашылығы тауарларынан өзге асыл тұқымды, төрттілік түрлері мен озық үлгідегі ауыл шаруашылық техникалары ұсынылды. Яғни соңғы жылдары аграрлы секторға пайдаланылып жатқан заманауи үлгідегі жаңа жүйелер арқылы жеткен жетістіктер де кеңінен таныстырылды. Осылайша өрбіген жәрмеңкеден соң Агрофест 2018 фестивалі жыл қорытындысы бойынша үздік деп танылған аудан қалаларда марапаттауға арналған салтанатты шараға ұласты. Оған ауыл шаруашылығы саласының ардагерлері, еңбек озаттары, кәсіпкерлер, халық қалаулылары мен сала мамандары қатысты.
Ал жиында сөз сөйлеген облыс әкімі барлық ауыл шаруашылығы еңбеккерлерін құттықтап, жемісті жылдың жетістіктерін сөз етті. Айталық биыл өңір бойынша ауыл шаруашылығы саласының жалпы өнім көлемі 475,6 миллиард теңгені құраса, осы көрсеткіш арқылы өңіріміз республикада екінші орынға ие болып отыр. Мәселен, тек көкөніс бақша дақылдарынан 2,8 миллион тонна рекордтық мөлшерде өнім жиналған. 500 мың тонна өнім Ресей, Беларусь, Латвия, Германия мемлекеттеріне экспортталды. 1 миллион тоннасы еліміздің солтүстік өңірлеріне жөнелтілді. Республикамыздағы қарқынды балалардың 65% біздің облысымызда. Ол 2800 гектарға жеткізілді. Жеміс жидектің 40%, жүзімнің 73% Түркістан облысында өндіріледі. Республикадағы жылыжайлардың 77%, тамшылап суғарадысының 70% біздің облыста өндіріледі. Ал мұнан соң облыс әкімі жыл қорытындысы бойынша ауыл шаруашылығы бағытындағы тапсырмаларды орындауда белсенділік танытып, жоғары нәтиже көрсеткен аудан қалаларды арнайы дипломдармен марапаттады. Бұл уақытта жүлделі үшінші орындар Сайрам ауданына бұйырса, екінші орынға Қазығұрт ауданы лайық деп танылды. Ал шаруашылыққа бейім Шардара ауданы биыл барлық көрсеткіште үздік шығып бірінші орынға ие болды. Жалпы биыл Шардара ауданына өте қолайлы жыл болды. Өткені 64 мың гектар жерге егістік егілді. Осы егістіктің 24 мың гектар жеріне мақта, 11 мың гектар жеріне бақша өнімдері егілді. Сонымен мынау қазір 10 айдың қорытындысы бойынша ауданымызда 30 миллиард теңгенің өнімі өндіріліп, мына бүгін Алтын күз Агрофест фестивалінде аудандар арасында бірінші орын алып отырық. Сондықтан барлық Түркістан облысы халқын бүгінгі Алтын күз мерекесімен құттықтаймын. Әрдайым отбасыларына денсаулық тілеймін. Тек қана жақсылық болсын. Бүкіл облыс тұрғындарын ауыл шаруашылық күнімен құттықтаймын. Міне бүгін облыста Агрофест 18 өтіп жатыр. Соның ішінде біздің Сайрам ауданы ауыл шаруашылық саласындағы өнім өндіруде үшінші орынды иеленіп отыр. Біздегі ең негізінен ет бағытында сүт және көкөніс өндірумен айланысамыз. Мына ет бағытында жалпы облыс көлемінде бірінші орын, ет өндіру бағыты жалпы ауыл шаруашылығы өнімін өндіруде 91 жылмен салыстырғанда 1991 жылы 1 миллиард 244 миллион өнім өндірілген болса, 2007 жылы 58-де 8 миллиард ауыл шаруашылығы өнімі өндіріліп отыр. Бұл күні ауыл шаруашылығы саласында талмай нәтижелі жұмыс жасап келе жатқан еңбек озаттары да арнайы алғыс хаттар және бағалы сыйлықтармен марапатталды. Сондай ақ мерекелік концерттік бағдарламамен әрленген шара барысында ауыл шаруашылығы саласының түрлі бағыттары бойынша үздік деп танылған өзге де аудан қалалар арнайы марапаттарға ие болды. Түркістан қаласында ауыл шаруашылығы қызметкерлерінің дәстүрлі алтын күз мерекесі өтіп жатыр. Біз құттықтаймыз бүткіл облыстың ауыл шаруашылығы еңбеккерлерін осы мерекесімен құттықтап, отбасына аманшылық, денсаулық тілейміз. Бүгінгі күнгі облыстың көрсеткішінің барлығын жаңа көрсетті. Облыстың ауыл шаруашылығы дамып өркендеп қарқынды өсіп келе жатыр. Қазір енді мынау 19-25 жылдарға арналған алға жоспарлап қазір бекітіп отыр. Ол жерде қазірмен салыстырғанда ауыл шаруашылығы өндіретін өнімдердің көлемі 2-2,5 есеге дейін артылатын жағдайы бар. Агрофест 2018 фестивалі барысында ауыл шаруашылығы саласындағы жұмыстарды халыққа насихаттау бағытында жүйелі жұмыс жасаған бір топ бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері де арнайы алғыс хаттармен және бағалы сыйлықтармен марапатталды. Серікбаев Мұхтар марапатталды. Соның ішінде журналистерді еңбек етіп жүрген телеканалдың барлық ұжымдардың марапатталды. Соның ішінде айғақ ұжымын елеп біздің журналистерді де марапаттап
Осы мереке жалпы барлығына құтты болсын облыс бойынша. Асманымыз ашық елтіріш болсын. Осылайша еңбек озаттары марапат төрінен көрінге мерекелік шараға жиналған көшіліп, концерттік бағдарламалардан соң алаңға арнайы тігілген киіз үйлерден дәм татты. Ал облыс әкімі бастаған қонақтар әрбір аудан қалалар тіккен киіз үйлерді аралап көріп, арнайы ұйымдастырылған ұлттық ойын түрлерін тамашалады. Баршамызды мына алтын күз мерекесімен шын жүректен құттықтағым келеді. Енді алтын күз мерекесі біздің ауыл шаруашылық кәсіпкерлерінің мерекесі деп мен есептеймін. Жыл ішінде бір шаршамай ерінбей еңбек еткен жұмысты нәтижесін бүгін көріп отырмыз. Бүкіл Түркістан облысын әр ауданынан мысалы жан жақты делегация кеп, мына алғашқы озық біздің кәсіпкерлеріміз марапаттау өтті облыс орталығында. Жалпы айтым келеді, биылғы жыл біздің облысымыз мұның көрсеткіші жақсы, жаман емес. Мына соның ішінде Отырар ауданында өте жақсы көрсеткіштермен осы жылда аяқтап отыр. Қойылған межелердің бәрі толығымен орындалып, мына биылдың өзінде мысалы су тапшылығы болды жазғы уақытта. Соған қарамастан біз жер айналымын, егістік жер айналымын 2,5 мың гектарға ұлғайттық. Жүгерінің отаны Отырар қойылған меже 10 мың гектар болса, соны артығымен орындап, мына қазір осындай жақсы қуанышқа бөленіп отырмыз. Айта кету керек, Агрофест 2018 фестиваліне әрбір өңір үлкен дайындықпен келген. Яғни киіз үйлер алдында ұлттық киім киген өнерпаздар ән айтып, келген қонақтарға көтеріңкі көңіл би сыйласа алтыбақан, қошқар көтеру сынды ұлттық ойындар мерекенің көркін қыздыра түсті. Абай Марф, Бағдат Төреханов, Айға қоғамдық телеарнасы. Түркістан облысында алдағы жылы жаңа 11 денсаулық сақтау нысаны пайдалануға беріледі. Оның ішінде Түркістан қаласында 610 орындық облыстық көпсалалы аурухананың құрылысы да жүргізілуде. Бұл туралы Түркістан облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Мұхан Егізбаев өткізген есеп беру жиынында мәлімдеді. Түркістан облысы бойынша денсаулық сақтау саласы ағымдағы жылдың 10 айлығында бірқатар негізгі межелеген көрсеткіштеріне қол жеткізді. Облыс тұрғындары санының артуына байланысты аудандар мен қалаларда емханалар саны да алдағы уақытта артпақ. Олардың барлығы заман талабына сай медициналық техникалармен қамтамасыз етілетін болады. Қазірдің өзінде облыс емханаларының 65,175% қажетті материалдық техникалармен жабдықталған. Оған қазынадан 8,1 миллиард теңге қаржы бөлінген. Қазіргі таңда бізде Сайрам ауданында компьютерлік томографпен қамтамасыз етілді. Кентау қаласында, Сарағаш қаласында осындай қазір бізде 5 аудан облыс бойынша түгелдей компьютерлік томографпен қамтамасыз етіліп отыр. Одан бөлек инсульт орталықтары ашылды. Қазір бізде 7 инсульт орталығы облыс бойынша қызмет атқарып келе жатыр. Заманауи техникалармен жабдықтау цифрлық Қазақстан бағдарламасын медицина саласында да іске асыру мақсатында. Сондай-ақ осы бағыт бойынша қала және аудан орталықтарына Түркістан облысының бюджеті есебінен 5728 компьютер сатып алынған. Олардың барлығы да интернет желісімен 100%-ға қосылған екен. Және тұрғындарды қағаз бастылықтан арылту үшін электронды денсаулық паспортын жүзеге асыруда. Бүгінде Түркістан өңірі халқының 98%-ында электронды денсаулық паспорты бар. Бұл бірінші қаңтардан бастап қағазсыз жүйеге 100% енеміз. Біз оған дайынбыз. Біреу ілгері келе жатуы мүмкін, біреу кеш келе жатуы мүмкін. Бірақ біз 100% бұған дайынбыз. Қазір біртіндеп оған қолдан келетін заттың барын жасап келатырмыз. Қазір жаңа айттым, 1,700,000 адамға электрондық паспорт жасап қойдым. Түркістан облысында жедел жәрдем көліктерінің жетіспеушілігі алдағы уақытта оң шешімін табатын болады. Бұл мәселені реттеу мақсатында көлікпен қамтамасыз ете алатын инвесторге байқау жариялауда. Одан бөлек таяу күндері республикалық бюджет есебінен Түркістан облысы орталығына 3 жаңа жедел жәрдем көлігі келетін болады. Міне осылайша денсаулық сақтау саласы бұл мәселенің де шешімін тапқан. Мынау жедел жәрдем жүргізу станциясын мемлекеттік жекешелік аясында қызмет етуге біз инвестор тартып атырмыз. Біздің жаңа қойған талабымыз 150 автокөлікпен қамтамасыз ету керек. Осы тендер орындалған жағдайда түгел облыс бойынша жедел жәрдем мәселесін шешетін боламыз.
Алайда медицина саласында жалпы өлім жетім көрсеткіші 3,8% құраған. Өткен жылдың 10 айлық көрсеткішімен салыстырғанда бұл 2,6% төмен. Бұдан бөлек денсаулық сақтау саласында мамандар тапшылығы сезілуде. Түркістан өңірі бойынша жалпы саны 135 медицина маманы қажет екен. Ал қазіргі жұмыс жасап жатқан дәрігерлер өз біліктілігін арттыру мақсатында шетелге барып білім алуда. Аруна Пернебек, Бағдат Төреханов, Айға қоғамдық телеарнасы. Отандастар қоры, қоғамдық даму министрлігі мен дүниежүзі қазақтар қауымдастығы біріге отырып, туған жерге тағзым атты кең ауқымды жобаны бастады. Жобаға алыс жақын шетелдерде тұратын қандастарымыз келіп қатысуда. Мұндағы мақсат оңтүстік өңіріндегі тарихи мәдени мұралармен және өзге де көрікті жерлерді шетел асып келген отандастарға таныстыру. Осы арқылы қазақ халқының мәдени рухани құндылықтарын насихаттап, туған жердің киелі әрі ыстық екенін отандастар жүрегіне жеткізу. Елге келген қандастардың жүрек жарды ыстық лебіздерін тыңдап қайтқан әріптесім баяндасын. Бұл шара мемлекет басшысының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласы аясында ұйымдастырылған. Қолға алынған кең ауқымды жоба туған жерге тағзым тарихи танымдық экскурсиясымен бастау алады. Отандастар қоры, қоғамдық даму министрлігі және дүниежүзі қазақтар қауымдастығы мұндай экскурсиялық турларды алдағы 5 жылда еліміздің өзге де өңірлерінде өткізуді жоспарлап отыр. Ұйымдастырушылардың айтуынша, киелі жерлерді зерттеп, тарихымен қанық болған шетелдік қандастар туған жерін жақыннан танып рухани байлықтан сусындайды. Сонымен бірге отанның өткеніне үңіліп, еліміздің мәдениетіне, өнеріне және халықтық салт-дәстүрлеріне жандары жақындай түспек. Елбасының тың идеясының түпкі тамырының мәні де осында жатыр. Енді бүгінгі болып жатқан үлкен шара бұл әлемнің түпкі-түпкіріне қазақтарды жинап, осы қасиетті Шымкент қаласына шақырып жатырмыз. Бұл енді істеп жатқан шарамыздың басты мақсаты Қазақстанның қасиетті жерлерімен өзіміздің қандастарымызды таныстыру. Бәрімізге мәлім, шетте 5 миллионнан астам қазақтар тұрып жатыр. Осы шараға 14 мемлекеттен келіп жатқан қазақтар. Енді бұлардың қазақтардың арманы өздерінің отанына оралып, жаңа қасиетті жерлерін көріп, дегенде жүрге келіп кету олардың армандары. Осы шара жыл сайын болатын шара, жыл сайын осы қазақтарды жан-жақтан жинап, тек қана Шымкент емес, осы бүкіл еліміздің қасиетті жерлерін көрсету. Біз енді елбасы бастаған үлкен бағдарлама осыны жүргізіп жатырмыз. Біз енді отандастар қоры мен дүниежүзі қазақтар қауымдастығымен бірігіп, біздің енді қандастарымызды шақырып, осы Қазақстанға көрсету, білдіру осындай мақсат. Англия, Австрия, Франция, Швеция, Иран, Монголия, Тәжікстан сынды алыс жақын шетелдерден келген отандастар бір дастархан басында бас қосты. Шымкент қаласының мемлекеттік қызметшілері қандастарымызды құшақ жая күтіп алып, ізгі ниетпен құрмет көрсетті. Киелі домбыраны асынған сабаздар қоңыр үндерімен дәстүрлі әндер айтып отандастарымызды елітіп әкетті. Қазақ қызының биязылығын бимен өрнектеген бишілер де қонақтарды таңдандырып бір марқайтты. Осы орайда Иран жеріндегі қандастарымыздың дұғай-дұғай сәлемін алып келген Жафар Шафкат өзінің жүрек жарды лебізімен бөлісті. Дүниежүзі қазақтар қауымдастығының ұйымдастыруымен қасиетті Қазақстан туған жерге тағзым деген айдармен өткізіліп жатқан осы іс-шараға бізде Ираннан осы қасиетті атамекенімізге тағзым ете келіп отырмыз. Осы дүниежүзі қазақтар қауымдастығы әлемге тарыдай шашылған бүкіл қазақтың басын қосатын қара шаңырағы деп есептейміз. Осындай үлкен шаралардың арасында біз енді қарым Қазақстанға келіп, осында әлемнің әр түкпірінен келген туыстарымыз, бауырларымызбен танысып, солармен әлеуметтік желілермен қарым-қатынасы көбейтіп, бір-бірімізбен тығыз қарым-қатынаста болып жатырмыз. Туған жердің топырағын сағына келген отандастар бүгін түрк әлемінің рухани астанасы Түркістан қаласына аяқ басты. Ондағы арнайы ұйымдастырылған игі шараларға қатысып, киелі мекеннің тарихынан нәр алды. Бұл туралы әріптестерінің алдағы дайындаған бейне материалдарынан көретін боласыздар. Малика Маратқызы, Нұрберік Тұрғын, Айға қоғамдық телеарнасы.
Таяуда ғана Түркістан облысының әкімі есігін ашқан Түркістан интеллектуалды клубтың алғашқы қонағы белгілі саясаткер Айдос Сарым болды. Жаңадан құрылған облысқа алғаш келген саясаткер тұрғындармен және жастармен кездесуді ұйғарған. Тақырыптағы еркін кездесу барысында жаңа Түркістан облысының құрылуымен құттықтап өз ұсыныстарын білдірді. Сондай-ақ оларды жүзеге асыру барысында өз үлесін қосуға әзір екенін жеткізді. Алдағы жылдары дамыған Түркістан қаласын оқу мен білімнің және жастардың ортасы ретінде елестететінін айтты. Яғни Түркістан Қазақстандағы Кембриджге айналуына қауқары жетеді. Өзінің ойын ашық жеткізген саясаткер алдағы уақытта жиі келіп, осындай еркін форматтағы кездесулер өткізуді жоспарға алған. Облыс орталығын көшкенде шынымен де қуанып отырмыз. Меніңше үлкен жаңалық. Және қай тұрғыдан қарасақ та, енді рухани тұрғыдан қарасақ, шын мәніндегі Түркістанның өзінің дүниежүзі түркілерінің рухани астанасы деген атқа ие болатындай, үлкен оның Қазақстан үшін, басқа мұсылман халқы үшін үлкен бір ерекшелігі бар, өзіндік қасиеті бар, киесі бар елді мекен, енді шын мәнінде үлкен астана деп атайтындай дәрежеге жететін қала болуына тілекшіміз, тілектеспіз. Барынша енді оған атсалысуға, ой бөлісуге, насихаттауға әзір адамбыз, сондықтан біріншіне құттықтаймын. Және осында ғылым білім ордалары кездескен. Шын мәніндегі осы рухани саладағы түркі халықтарының бүкіл ғылымын, білімін біріктірген үлкен жаңағы ұлттың кадрын дайындайды. Шын мәніндегі Қазақтың Оксфорды, Кембриджі сияқты. Шағын ғана жарнама, арнадан алыстамаңыздар. Жаңалықтардың бас демеушісі Лидер оптика салоны. Лидер оптика салонында тәжірибелі офтальмолог дәрігер жапондық құрылғымен 100% нақты диагноз қойып, дұрыс ем береді. Білікті кеңесшілер жеңіл, ыңғайлы және күн көзінен сақтайтын көзілдіріктерді дұрыс таңдап береді. Жаңа жылға дейін Лидер оптика салонының клиенті болып үлгеріңіз. Себебі 2019 жыл, яғни бір жыл бойына сіз және сіздің отбасы мүшелері тегін кеңес алып, күннен қорғайтын және оптикалық жиектемелерге 30% жеңілдікке ие бола аласыз. Көзілдірікке тапсырыс берген зейнеткерлерге жиектеме тегін. Жаңалықтарымызды жалғастырайық. Биыл республикалық маңызы бар қала статусына ие болған Шымкент шаһарында заманауи үлгідегі көп қабатты тұрғын үйлер көптеп бой көтеруде. Айталық, бүгінгі таңда қала аумағы бойынша жалпы саны 184 тұрғын үйлердің құрылысы жүріп жатса, соның 68-і бюджет қаржысына, қалғаны жеке салымшылар есебінен бой көтеруде. Нәтижесінде биыл жыл соңына қарай бюджеттік 15 тұрғын үй пайдалануға беріліп, баспана кезегінде тұрған азаматтарға қуаныш сыйлайтын болады. Бұл туралы Шымкент қалалық құрылыс басқармасының өкілдері мәлімдеп отыр. Бүгінгі таңда республикалық маңызға ие миллиондық қала Шымкентте биыл жалпы саны 68 бюджеттік үйлер бой көтеріп жатыр. Заманауи талаптарға сай аталмыш нысандар негізінен қаланың әкімшілік, іскерлік аумағы мен Шымкент Сити қалашығында салынса, аталмыш көпқабатты үйлер аумағы абаттандырылып, балаларға арналған ойын алаңшаларымен де қамтамасыз етілуде. Осылай деген қалалық құрылыс басқармасы басшылығының айтуынша бюджет қаржысы есебінен салынып жатқан тұрғын үйлердің 15-і биыл жыл соңына қарай толықтай пайдалануға беріліп баспана кезегінде тұрған азаматтарды қуанышқа бөлейтін болады. Айта кету керек, аталмыш 15 үйдің 10-ы арендалық тұрғын үйлер болса, 5 нысан кредиттік үйлер болып табылады. Ал бұл қарқынды құрылыс нысандарының сапалы салынуы басты бақылауда. Енді жағдай сапа қазіргі таңда бірінші орында. Бізге сапасына техникалық қадағалаушылар жұмылдырылған, сонымен қатар авторлық қадағалаушылар, сонымен қатар әр нысанның өзінің лабораторный сопровождениесі бар. Әр қолданған материалдарға, әр бұйымдарға жаңағыдай сапасын зертханалық зерттеу жүргіземіз. Техникалық қадағалаушылар әр нысанда үш техникалық қадағалаушыларынан жаңағыдай бекітілген монтаждау жұмыстары жүргізіліп жатқан болса күнделікті басында, ал жаңағыдай жалпы әрлеу жұмыстарында аптасына 3-4 күн осы нысанның басында болады. Сонымен қатар тапсырыс беруші тарапынан да мониторинг жұмыстарын жүргізіп отырамыз. Бүгінгі таңда Шымкент қаласында жалпы 184 тұрғын үйдің құрылысы жүргізіліп жатса, соның 68-і бюджет есебінен, қалған
тұрғын үйлер жеке салушылар есебінен салынады. Шымкен қаласындағы көп қабатты тұрғын үйлер көптеп бой көтеріп жатқан әкімшілік іскерлік аумағында тұрғындар үшін барлық қолайлы жағдайлар қарастырылған. Яғни арнайы көлік тұрақтары мен скверлер, демалыс орындары, сондай-ақ балалардың бос уақыттарын тиімді өткізу үшін ойын алаңшалары іске қосылса, Шымкен қалалық құрылыс басқармасының тапсырысы негізінде бұл аумақтан тағы бірнеше балалар алаңшалары мен спорттық жаттығуларға арналған жабдықтар орнатылатын болады. Яғни тек биылғы жылдың соңына дейін әкімшілік іскерлік аумағында бірнеше алаңша ашылады деп күтіліп отыр. Осылайша республикалық статусқа ие шаһарымызда тұрғындарды сапалы баспанамен қамту, әрі оларға қолайлы жағдай жасау бағытындағы жұмыстар өз жалғасын таба бермек. Абай Марф, Нұрберік Тұрғын, Айғақ қоғамдық телеарнасы. Әріптестерімнің бүгінге дайындаған ақпараттар легі міне осындай болды. Мен сіздермен қоштасамын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Аман, сау болыңыздар.